Түркістандағы гуманитарлық техникалық колледжінде қоғамдастықтың шешуші рөлі тақырыбында житске қарсы күрес аясында студенттермен семинар кеңес өткізілді. Қазақстанда 5 қарашадан қоғамдастықтың шешуші рөлі науқаны басталды. Бұл науқан дүниежүзілік житспен күрес күні аясында өткізіледі және 5 қараша мен 5 желтоқсан аралығында жалғасады. Қоғамдастық халықаралық, ұлттық, өңірлік деңгейлерде ITV індетіне қарсы іс-қимылда маңызды рөл атқарады. Олардың өкілдері ITV инфекциясының алдын алуға, диагностикаға және емдеуге белсенді қатысады. Біз осы Түркістан гуманитарлық техникалық колледжінің студенттерінің арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізу мақсатында осы жұмысты жүргізіп жатырмыз. Жалпы житс ауруы қоғамдық дертке айналып отырған тақырып болғандықтан бұны жастардан сонымен қатар отбасылардан бастап түсіндірме жұмыстарын жүргізген жөн болады деп есептейміз. Осы бағытта біздің орталықтың мамандары жақсы жұмыс жүргізіп, өздерінің алдына қойған мақсаттарын орындап, түрлі мәліметтерді беру үстінде. Алдағы уақытта да 5 желтоқсанға дейін қала көлемінде, облыс көлемінде үлкен науқандық акциялар өткізу жоспарымызда бар. Сонымен қатар барлық облыс азаматтары, яғни тұрғындары осы житстен сақтандырылу мақсатында біздің орталыққа келіп, тегін жедел тест тапсыру арқылы өз мәртебелерін анықтауларына болады. Дүниежүзілік науқан аясында елімізде барлық жерде іс-шаралар өткізіледі. Олардың қатарында акциялар, дөңгелек үстелдер, флешмобтар, тренингтер, викториналар бар. Әлеуметтік желілерде мен неге ITV туралы айтамын челленджі өтеді. Оған қатысушылар ITV-ға байланысты нақты мәселе туралы айта алады, жеке тарихымен бөлісе алады. Қалауы бойынша құпия түрде өтеді. Қазіргі таңда біздер өздеріміз жиын деген жалпы күрделі ауқымды тақырыпта қозғалатын мәселе. Өйткені жалпы жастардың кесе адамның өміріндегі әйтеуір дұрыс жол, дұрыс таңдау, дұрыс жолда жүру деген сияқты ереже қағидаларды ескере отырып, осы кісілер сіздерге өздерінің ақыл кеңестерін, сұхбаттарын береді. Сұрақтарыңыз болса, құрметті студенттер, сұрақтар дайындап отырсаңыздар, осы кісілерге сұрақтарыңыз қойып, алдағы уақытта Құдай сақтасын, мұндай жаман қатерден аулақ болуға тырысайық барлығымыз. Науқан кезеңінде халықтан және негізгі топтардан сұрақтарға жауап беру үшін сенім телефон желілері бар. Сондай-ақ сенім кабинеттерде жұмыс істейді. Жастардың денсаулық орталықтарының жасөспірімдері житс орталықтарының жұмысымен таныса алады. Эпидемия басталғалы бері 77-те 3 миллион адам ITV-ны жұқтырған және аталмыш жылдан бастап житспен ілеспелі аурулардан 35 миллион адам қайтыс болды. ITV адамның иммун тапшылықты вирусы. Бұл адам ағзасына түскеннен кейін адамның иммунитетін бәсеңдетіп, түрлі ауруларға алып келетін инфекция. Житс жұқтырылған тапшылықты вирус синдром. Бұл ITV-ның ең соңғы сатысы болып табылады. Бұл ITV-ға ең бірінші жұғу жолы. Бұл қандай жағдай жұғады? Ең бірінші бұл жыныстық қатынас арқылы. Кездейсоқ жыныстық қатынас арқылы, осы арқылы жұғады, екінші қан арқылы. Қан арқылы қалай жұғады? Бұл бір шпиристен, бір адамнан қолдана шпиристі екінші адамға пайдаланған жағдайда, залалсызданылмаған заттарды қолданған жағдайда, наркомандарда, инемен десинфекторшыларда пайда болатын инфекция. Үшінші жұғатын инфекция, анадан балаға. Анадан балаға ITV инфекциясын жұқтырған анадан балаға жұғады. Енді бұл статистикалық мәліметке сүйенетін болса, бұл ITV инфекциясымен қазіргі таңда ITV инфекциясының таралуы жаһандық сипатқа ие болды және әлемнің көптеген елдерінің әлеуметтік экономикалық дамуының қауіп төндіріп отыр. ITV житс таралу қарқына әлі де тоқтамай келеді. Эпидемия басталғалы бері 77.3 миллион адам ITV-ны жұқтырған. Қазақстанда ITV-мен өмір сүретін 24 мыңнан астам адам тұрады және олардың барлығы диагноз қойылғаннан кейін тегін ем ала алады. Елде тестілеудің қолжетімділігін арттыру мақсатында өңірлік житс орталықтарынан үкіметтік емес секторға жедел тестілеуді біртіндеп беру процесі жалғасуда. Қазіргі таңда осы біздің Қазақстан Республикасында 24 мыңнан астам адамдар ВИЧ-ке қарсы тіркелген екен. Ол біз үшін өте
аса ауыр жағдай, себебі біздің әрбір бауырларымыз ондай аурумен ауырғаннан кейін біздің жанымызға батарлықта жағдай. Біздің Қазақстан Республикасының әрбір жастарының өздерінің денсаулығы мұқты болғанын қалаймыз. Бізге кеп үстіп жаңа семинар, тренинг жүргендері өте жақсы. Өйткені біздің себебі биылғы таңда жастар жылы болғандықтан әрбір жасымыз, әрбір Қазақстан Республикасының мамандары, әрбір жаңағы жасөспірімдеріміздің денсаулығы мұқты болғанын қалаймыз. Жетістан жаңағы сақтансаң сақтаймын дейді Алла Тағала. Сондықтан әрқайсымыз деніміз сау, жаңағы өміріміз баянды болсын деймін. Жетістен өзіміз сақтанайық, және жаңағы әрбір айтылған мәселенің өзін қолға алатындай болған жақсы болар еді. Қазіргі таңда үкіметтік емес ұйымдар тең-теңімен қағидасы бойынша жұмыс істеуде. Олар HIV инфекциясы жиі тарайтын негізгі топтарға ең жақсы қолжетімділікті қамтамасыз етеді. Қауымдастық бұл көмегімен HIV-ға тестіленушілерді қамтып, індетке бақылауды күшейтетін болады. Ескендір Ертай Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.